Ассалаумағалейкум, қадірлі бүгінгі тойға келген барша ағайынға той қуаныш құтты болсын. Бүгін енді өзі ағынан жарылып, осы сіздердің қасынан табылып, маңдай тері төгіліп, қабырға ет сөгіліп, бейнет қылып, адал дастархан жайып отырған бүгінгі біздің осы Ленадай әпкеміздің отының басындағы, ошағының қасындағы құтты қуанышқа қош келдіңіздер деп той иелерін құттықтап қояйық, ардақты ағайындар. Енді бүгін қойнауынан құт, беткейінен береке, сапасына түс кетпеген, неге жетпесе де осындай адал еңбектің арқасында бақыттың басын игізе білген осы бүгінде Лена әпкеміздің көктен тілеген Құдай жерден беріп қуантып отыр, ағайындар. Дегенмен де үйлену Алланың аманаты, пайғамбардың сүннеті десек, бүгінде осы Наурызбай бауырымыздың басы екеу болып, шаңырақ астынан шаңырақ көтеріп, аққу қондырып, көлін келін түсіріп, елін қуантқан әулетке тағы да той құтты болсын, қуаныш құтты болсын деп бір қол соғып қойсақ жарасар.